Сәлем, достар! Сіздерге Әдемі Мақсатқызы. Бізге бүгін керемет пирог пісіреміз. Бізге бірге болыңыздар. Ендеше, пирогты дайындайық. Пирог дайындау үшін ашытқы, май, жұмыртқа, ұн, қант, майонез керек. Енді жұмыртқаны жарып алдым. Енді жақсылап қозғаймыз. Жұмыртқаны қозғап алып, енді қантты саламыз. Енді қозғаймыз. Енді майонезді салып, бұны да жақсылап қозға аламыз. Енді оға да май қоямыз. Енді оны да жақсылап қозғаймыз. Енді ашытқыны саламыз. Енді ашытқыны саламыз. Енді оны жақсылап қозғап аламыз. Біздің тестомыз дайын болды. Мына ыдысқа саламыз. Ендеше, оны мен байлайын. Енді біз пешті қыздырып аламыз. Пирогты салдық, жарты сағатта піседі. Достар, біздің пирогымыз пісті. Лайк, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар.